Биыл хабар телеарнасына 25 жыл. Осы аралықта теледидарға үңілген көрермен жаңалық жүргізіп отырған дикторларды немесе қолына микрофон ұсаған тілшілерді ғана көріп келеді. Алайда көрерменнің көзінен таса қалып, кадр сыртында еңбек ететін мамандар көп. Олар кімдер және олардың атқаратын қызметі қандай? Кадр сыртындағы қарбалас қазіргі уақытта қаншалықты өзгерді? Зайнұр Байжігіт айтып берсін. Бұл бөлме ньюсрум деп аталады. Компьютерге үңіліп, саусақтары перне тақтадан түспей отыратын дәл осы адамдар жаңалық жасайды. Тілшілер, шығарушы редакторлар, режиссерлар, координаторлар, продюсерлер тізе берсе өте көп. Мысалы, мына жерде эфирдегі жүгіртпе жолға жауапты маман отырады. Ол экранға грамматикалық қателердің шықпауын қадағалайды. Телевизияны таспагерсіз елестету мүмкін емес. Көгілдір экрандағы сапалы әрі сәтті кадрлар осы еңбек иелерінің қолмен жасалады. Басты қаруы камераның салмағы 15 келі, оған тіреу штатив 5 келіні тағы қосыңыз. Ал жүктелер жауапкершілік одан да ауыр. Себебі тілшінің еңбегі таспагерсіз көрерменге жетпесі анық. Біз жан 537-ші БТКМ дегеннен басталдық. Хабар агенттігінде 95-ші жылы камераның өзінің корпусының өзі темірден жасалынған, зілі қаратас. Аңғармай байқаусызда құлатып алсаң, құлағыңды сыр жіберетін. Ондай да оқиғалар болады. Бұрынғы түсірілімдерге қарағанда қазіргі хабар агенттігінің өзінің почеркі бар. Өзінің операторлық мектебі, көзі қарасы, түсіру көзі қарасы, тәсілдері қалыптасқан 25 жылдың ішінде. Өздері кадр сыртында болса да, сол кадрларды мәтінмен сәйкестендіріп беретін еңбек иелері, бейнемонтаж инженерлері, тілшінің күні бойы тіпті апталап түсірген видеоларын ықшамдап, небары 2-3 минутқа сыйғызып береді. Бұнда біз дегенде кассеталармен жұмыс істейміз. Видеосын жазу ыңғайлы болатын. Звук бойынша исправление, кішкене қысқарта салу, или бір әріпті алып тастау, сөзді кішкене подрезать ету қиын болатын. Қазіргі кезде монтаж бойынша ыңғайлы компьютерде. Сюжеттің мәтіні әбден түзеліп, монтаждалып болғаннан кейін соңғы аялдар аялдамасы осы эфирлік кабинет. Шуламай керек. Яғни дәл осы жерде бүкіл ұжымның жасаған туындысы көрерменге шұғыл тартады. Ал осы эфирдің негізгі күші ол режиссер болып табылады. Әсіресе үкіметтен, ақордадан келетін материалдар ылғи да эфирдің үстінде эфир жүріп жатқанда келеді. Сондай кезде жаңағы кассета выставляться етіп үлгірмейді, соны ручкамен, карандашпен айналдырып, жылдамдығын кішкене үлкейту үшін сөйтіп бар выставлять етіп жатқан кездерде болды. А қазір оның барлығы электрондық жүйеде, еп, клейді басамыз бітті. Әр эфир ұжымдық жұмыстың жемісі. Біздің арнаның жаңалықтар бөлімі алдағы уақытта да көрермендеріне сенімді ақпарат ұсынбақ. Сондықтан да хабар арнасы қосулы болсын. Зайнұр Байжігіт, Әлібек Әлеев, Арман Қарақойшиев, хабар.